Қымбатты көрермен, бағдарламамыздың соңын сұхбат айдарымен жалғаймыз. Өздеріңізге белгілі, осы аптада мәдениет және өнер қызметкерлерінің кәсіби мерекесі атап өтілген еді. Осыған орай жалпы өнер саласындағы жаңалықтар жайын мәдениет қызметкерлерінің жағдай туралы айту үшін студиямызға Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, әртіс, көркем сөз оқу шебері, кеш жүргізушісі Гүлбала Әбуова ханымды шақырып отырмыз. Гүлбала ханым, қош келдіңіз, қалыңыз қалай, өткен мерекеңізбен. Үлкен рахмет, қайырлы күн. Гүлбала ханым, ең әуелі, енді өзіңізден бастасақ, өнер саласында жүргеніңізге қанша уақыт болды? Мен 78 жылдан бастап санағанда 46 жыл болыпты. Соның 4 жылын туған жерімде жұмыс жасасам, қалған жерімнің барлығын осы Шәмші Қалдаяқов атындағы филармонияда еңбек еткен екенмін. Құдайға шүкір қазіргі таңда да жұмыс жасап жатырмын. Әлі мені ешкім барыңыз деп айтқан жоқ. Сондықтан әлі өзімнің деңгейімде, өзімнің формамда дейді ғой, сияқтымын. Сондықтан Құдай қуат берсе, әлі жасай беремін. Қалай басталды енді сол жылдарды еске алып кішкене шолып өтсек, ол кездегі мәдениет өнер қайраткерлері мүлдем басқа еді ғой. Иә, бізде басқа болғанда енді ол кезде кеңес одағы тұғын, ол кезде система басқа еді, шын мәнінде. Ал біздер институтты бітіргеннен кейін бізді жолдамамен әркім әр жаққа кетті. Мен осы Шымкент қаласындағы қазір енді ол жер аталмайды, пресс-автоматов дейді, машина жасаушылар зауытының клубы, клуб Победа деген болатын. Сол жерде мен мәдени іс-шараны ұйымдастырушы болып жұмысқа тұрдым. Кейіннен әрине мен елге шақырылдым. Елге шақырылып, туған жерімді, елімді барып, көркейтейін, мәдениетпен өзімнің оқыған білгенімді халықтың арасына насихаттайын деген ниетпен мен елге бардым. Ол жақта мен 4 жылдай жұмыс жасадым. Жаңалықтар енгіздім. Ол кезде дискотека деген ұғым біздің елде жаңа пайда болған. Мен оны елге барып, арнайы Алматыға барып, оқып келіп, сол елде дискотека клубын ашып, оны да қамтамасыз етіп, соның дишакей болған ғой. Енді Гүлбала ханым, өзіңізге белгілі, өнер адамдары жалпы нәзік болып келеді, жүректері жылы болып келеді дейді. Мереке олар үшін үлкен рөл ойнайды. Басқа кәсіп иелері мүмкін мән бермейтін шығар, беретін шығар, бірақ мәдениет және өнер қызметкерлерінің мерекесі биыл қалай тойланды және қалай тойлануы тиіс деп ойлайсыз? Керек еді, иә. Жалпы дұрыс сұрақ, бірақ енді біз өнер адамдары, біз көңілі көктемдей айналамыздың бәрімізге шуақ шашып, жұртты көңілдендіріп жаңағы жұрттың көңілін аулаймыз, біз өзімізді ұмытып кетеміз шын мәнінде. Біздің мерекеміз қашан екенін де білмей қалатын күндеріміз болады. Мерекеміз қашан? Мен 8 мартты күтуім мүмкін, ал өзімнің мерекемді соңғы жылдары ғана біз тойлап жүрміз ғой, негізі кәсіби мерекені. Біздер мерекені ойлаған да жоқпыз, тойлаған да жоқпыз. Ал енді соңғы уақыттарда шын мәнінде осы облыс әкімдері, мен білемін, есімде қалғаны мынау Түймебаевтың мынау шатқа неде тау не дейді, машат па, сол жерде үлкен бір дастархан жасап, кең өзеннің жағасында әлгі өнер адамдарын шақырып, өзімізге өзіміз концерт беріп, бізден тойлауымызға бола деген ғой деген ой сонда келген. Ал енді одан бері мен арнайы өзімнің мерекемді тойладым деп есепке алмаймын, мен ұмытып та кеткем шын мәнінде. Биылғы неті айтып отырсың ғой, мерекені. Биылғы мереке енді мен зейнет жасында болған шығар, бірақ бізге арнайы осындай мереке, ол демалыс күні болды ғой, жексенбі күні болды. Сондықтан біз жексенбі екен дедік те біз демалдық. Негізі біздің жұмыс орында филармонияда арнайы жастарды еңбегі сіңген жаңағы алғыс хаттармен мәдениет министрлігінің және облыстық мәдениет басқармасының сонымен қатар әлгі қазір беріліп жатқан мәдениет саласының үздігі деген
атақпен біраз адамдарды арнайы Түркістанға барып марапаттаған екен. Мен оны телеарнадан көрдім, өзім Facebook-тардан көрдім, ал мен ол жаққа шақырылған жоқпын, барған жоқпын. Руханият жанашырлары осы сіздің әріптестеріңіз қаншалықты бағаланып жүр соңғы кездер? Халық арасында болсын, мынау мемлекет тарапынан болсын? Иә. Дұрыс сұрақ, бұл сұрақ біздің жаңағы біз қайта өткенімізді айта берді деп ойлап қалар. Біздің кезімізде өте қиын болған. Ол марапаттау деген нәрсе ол жоқтың қасы. Өйткені біз мәдениет министрі, филармония біз қарайтынбыз министрлікке, мемлекеттік филармония. Бізді мына облыс көлемінен құттықтаса құттықтап жатар, ал біздер жалпы мынау атақ алу, жаңағы бағалану деген өте қиын кез болатын. Біздің қазір басқа уақытқа айтам, осы бір мәдениет қайраткерлері, қайраткері деген атақты айтыр 2005-те ма алдым мен. Сол уақытта оның алдында мен қанша документтерім кетті. Жаңағы заслуженныйға кетті, ол келет, айланып келетті, облыстан шықпай қалады. Әкімнің бірден кез қайтыс болады, әйтеуір оланы бірінші қатшы жоғары жақтан бағаланатын нәрсе. Оған дейін документіміз біздің ол жақтағылар әкел деп тұрғанымен осы Шымкенттен шықпайды ғой, осы облыстан шықпай қалатын кездер болды. Қазіргі таңда проблема жоқ. Құдайға шүкір, филармония дегенді бізде өмірі алмаймыз, алмайдау деген адамдардың бәрі алып жатыр. Мен таңғалам, қазір деген бір сұрап болып кетті ма деп ойлайсың, бірақ шындығында негізі бағалану керек уақытысында. Кейін ол шал болғанда, кемпір болғанда оның керегіне, ол жастың қайнап тұрған уақытта бағаланса, сен одан бетер, о, менің еңбегім бар екен ғой, мен одан бетер жақсы жұмыс жасайын, сол алған атағымды мен дәлелдейін жұртқа, мен шынымен сондай адаммын, мен еңбек сіңген адам екен ғой, я болмаса мен шын мәнінде мәдениет қайраткер екен ғой, үздік екен ғой деп өзін дәлелдеу керек. Сол мақсатта адам кішкене стимул дейді ғой, жұмыс жасайды. Дер кезінде бағалау керек. Негізі ондай шешім бізде облыс көлемінде болсын, министерство көлемінде болсын, жақсы жолға қойылған, реніш жоқ деп ойлаймын ешкімде. Түсінікті. Енді Гүлбала ханым халық арасында деп айтып қалдық қой, қазір енді әлеуметтік желі арқылы көп шындыққа көз жеткіземіз, өзіңіз білесіз. Әншілерге, блогерлерге, жалпы танымал адамдардың көбіне негатив басымдау, соның ішінде әншілерге. Енді мен білмеймін, біз кішкентай кездегі әншілер өнер қайраткерлеріне оншалықты бір жаман көзқарастар, жаман сөздер айтылмайтын. Ал қазір неге екен белгісіз, осы туралы не айтасыз? Дұрыс, өте дұрыс сұрақ. Шын мәнінде әлгі әртүрлі пікірлер болады, өйткені біздің кезімізде өнер адамдарын о келе жатыр дегеннен дүрілдетіп, енді қой сойғанын айтпай ақ қояйық, бүкіл елді араладық қой, әр күтудей күтті, өнер адамдарын қандай төбесіне қойып көтерді кезінде. Ал енді қазіргі уақытта шаршап та кеткен шығар. Екінің бірі бұл ойлады, өнер деген бұл жеңіл жолмен, мынау фонограмма деген бар, ойлайды, ақша табудың көзі осы деп ойлады да, көп адам ақшасын сол жаққа салды, жаңағы студияға берді, үйтті бүйтті, жаңағы екінің бірі әнші болды, екінің бірі биші болды дегендей. Енді ол шынайы нәрсе, шындық бәрі бір шығады ғой, шынайы нәрсе ол көзге көрініп тұрады, шындық қалады. Алтынды қанша көмсеңді ол жарқырай береді. Мысалы, сен жамансың, ол қартайып қалды, алжып қалды деген күннің өзінде ол алжымауы мүмкін, ол бәрібір өзін, о, 80-ге барғанша өзін көрсетуі мүмкін. Ал енді ол жасанды нәрсе, ол жоқ болып кетеді, уақытша нәрсе. Мен қазіргі әншілерге дегенде мен өзімнің филармониям, мен олай деп айтпаймын, өйткені бізде үлкен экзаменнен өтеді, оқу бітірген арнайы, оны тыңдалады,
ол тыңдап нота білмейтін болса, дауысы қойылмаған болса, оларды мысалы алмайды. Музыканттар ол кішкентай кезінен Жұбановта бітірген, жаңағы Күләшбай Сейітовада оқығандар сөйтіп келіп колледжде, одан кейін университетте, одан кейін консерватория, сондай жолдан өткен музыканттар барлығы. Оларға ештеңке айта алмайсың. Ал енді бір қармай, бір құмалақ бір қармайды шірттеп, енді жаңағы тойынғандар бар, тек қана тоймен жұмыс жасап, мынау үкімет деңгейіндегі жалпы қоғамдағы дәреже бізде қоғамда бізде арнайы әлгі міндеттелген нәрсе бар. Тәртіп қалай болу керек? Одан ауытқымайтын нәрселер болады. Енді ауытқып қалатын жағдайлар болды, мысалы кейбір әртістер сондай болып, мысалы халық арасында бұзықтық жасап қойды, жаңағы бір тойынып алып, артық сөйлеп қойды қалаға, халықтың арасында. Сосын кішкене сыйластық болмай қалады. Сосын мынау жұрттың бәрі айта берсін шындық. Сөз бостандығы дегенге біздің қазекеңдер ой, сөз бостандығы осы екен деп үлкенді де кішіні де осы оңдырмай жазып жатамыз ғой, отырып алып айтып шығып отырамыз. Біз де қоймаймыз мысалы үшін. А дегенмен де біз үлкенді сыйлау, кішкене үлкенге олай артық сөз айтуға болмайды деген шекарадан шығып кеттік. Айтуға болады екен, сөз бостандығы бар екен дедік те біз шетелге еліктеп біз ұлттық дәстүрімізді, кішкене тәрбиемізді білдіріп алдық ол сөздің расы сол. Сондықтан мен ойлаймын, ол жаңағы әншілердің де әншісі бар, өнер адамдардың да өнер адамдары бар, сыйлайтыны бар, сыйламайтыны бар деген сияқты. Мен енді шектен шыққан, былай кетіп қалған іштеңкесі жоқ, бірақ енді кәсіби деген нәрсе тұрады бұл жерде. Бәлкім кәсіби емес, бәлкім жаңағыдай ережені тәрбиеленбеген. Мысалы әнші қылып даусын жазғаннан кейін сен әншілердің, я болмаса музыка біздің кухняның қысыр қырын білмей өзін дұрыстамай қалуы мүмкін. Біздің ережеміз толып жатыр ғой өнер адамдары, сол ережені ұстап жүруіміз керек, сол сияқты ғой. Түсінікті. Гүлбала ханым, енді әншілердің, мәдениет өнер қызметкерлерінің еңбегі адал екенін бәріміз білеміз. Президенттің өзі жалақы мәселесін көтерген еді. Соңғы жылдары мүлдем мәдениет өнер қызметкерлерінің айлығы жоғарыламаған, қосылмағанын айтқан. Шымкенттегі мәдениет қызметкерлерін той асырайды деп айтып қалған болатын бір әнші. Соны мен күн көріп жүрміз деп. Қалалық мәдениетті білмеймін. Түркістан облысы оңтүстік аймақта. Оңтүстік аймақта. Енді той кімді асырамай жатыр? Ол анау менмін деген әншілердің барлығы, әртістердің бәрі тойдан күн көреді. Жалақымыз азына аз, ол не болады жалақы? Біздің бір көлігіміз, бір жалақымыз жетпейді де, бір туфлиімізге де жетпейді. Мысалы, ал біз қалған ақшаны қайдан аламыз? Сол тойдан аламыз. Мысалы, кезінде мен сол тойдың арқасында мен талай тірлік жасадым. Мысалы, мен біраз нәрсені бітірдім. Ал той болмаса не болады? Үкіметтің ақшасы ештеңке болмайды. Сондықтан ол той халықтың қазынасы, тойға барып та анау дейді, амал жоқ барасың ғой соны. Егер үкімет саған жеткілікті кішкене айлығын болса, ол халықтың алдында олар тамақ жеп отырғанда сен маймыл ұқсап оның алдында тұру деген нағыз өнер адамына ол ұят та. Адам намыстанасың. Үлкен бір жиын той болса жаңағы концерт сияқты өтетін, оған болады. Ал мына құдалық анау мынау дегенде жаңа кейбір адамдар болады тиісіп дегендей, сол кезде намыстанасың шынымен. Амал жоқ, отказ беріп кетейін десең қу ақша деген сияқты барлығына айланып келіп ақшаға келіп тіреледі. Сол тойды мен жамандай алмаймын. Тоймен күн көреміз, иә рас, ол да қосымша табыс дейді. Түсінікті. Гүлбала ханым, мен соңғы қорытынды сұрақ қойып өтейін. Халықтың еркелері деген атауынан, атағынан өнер қызметкерлері айырылып қалған жоқ па? Қалай ойлайсыз? Халықтың еркесі деп, сонша халыққа не істепті деп ойлаймын мен де. Еркелететін де халық, өсіретін де халық. Иә,
болду ондай жагдайлар. Иркилеп, иркилеп халыктын өзү уларды эркелетет. Эркелетет деп артынан сөз жасайды. Ол да дұрыс емес. Әр нәрсенің шегі болады шын мәнінде. Еркемін еркелетсе еркелеп кетпеу керек та, сол өзің. Мысалы, ол бетіңе қарап мақтап тұрған мен ол сіңбейді. Өйткені ол бетіңе қарап ана мақтай берме, бет Мұқағалидың өлеңі бар ғой. Сол айтпақшы, мақта бетке бақтау бір түрлі сыртыңнан бетіне мақтап сыртынан даттайтындар да бар. Ол әр нәрсе әр түрлі. Мысалы, енді кімнің аузына қақпақ боласың? Жалпы өзіңнің деңгейіңде тойдым, толдым демей, өзіңнің мамандығыңды сол өзің ұстап жүрсең, одан артық бақыт жоқ қой негізі. Сонда Гүлбала ханым студияға келіп, біздің сараптамалық ақпараттық бағдарламамызда өзіңіздің мәліметтеріңізбен бөліскеніңізге, пікіріңізді айтқаныңызға көп-көп алғыс білдіреміз. Жолыңыз болсын, шығармашылық табыс тілейміз сізге. Рахмет, сіздердің ұжымдарға да үлкен шығармашылық табыс тілеймін. Үлкен рахмет.